10 gold chains, wood grain, propane. Sell a whole thing from the cell phone ring. Yo, man, bitches sniffing cocaine. All my young niggas know that they got always. Сәлем, достар, қалайсыздар? Есімім Ернар, бизнес бастау кәсіпкерлік мектебінің маркетинг және SMM бөлімінің басшысы болып табыламын. Алдында Инстаграм парақшама сұрақ-жауап айдарын ұйымдастырған болатын. Салам Инстаграм онлайн курс туралы бірде бір сұрақтарыңыз болса, сол сұрақтарға видео форматы ретінде жауап беремін деп уәде берген болатын. Ендеше, осы видеоны соңына дейін қарасаңыздар, барлық сұрақтарыңызға жауап ала аласыздар. Ендеше, кеттік. Бірінші сұрағымыз: қалай Инстаграм арқылы ақша тапса болады? Біріншісі, егер де сіздің өзіңіздің кәсібіңіз болса, Инстаграмның құралдарын толықтай меңгеріп, Инстаграм парақшада жарнама жасап, өзіңіздің кәсібіңізді дамытсаңыз болады. Екіншісі, ол сіз Инстаграм маманы болып, мысалы, сіз біреудің, бір кәсіпкердің Инстаграмын жүргізіп беріп, айына 50-60 мың теңге табуға болады. Мысалы, сіз 5-6 аккаунтты жүргізетін болсаңыз, как минимум бір айда 250 мың теңге табуға болады. Әрине, ол үшін дұрыс құралдарды қолдану керек. Екінші сұрағымыз: Салам Инстаграм деген қандай курс? Бұл Инстаграмды толық нөлден бастап үйренгісі келетін және Инстаграм арқылы ақша тапқысы келетін адамдарға арналған 7 күндік онлайн форматта өтетін курс. Үшінші сұрағымыз: бұл курстан не үйреніп шыға аламыз? Бұл курста сіз Инстаграм парақшаны нөлден бастап қалай жүргіземіз, екіншісі, Инстаграм арқылы қалай сатылым жасаймыз және сол Инстаграм арқылы қалай ақша табамыз, соның құралдарын, нақты сол құралдарды үйреніп шыға аласыздар. Төртінші сұрағымыз: сабақтар қай жерде болады? Сабақтар арнайы жабық форматта, порталда болады. Сіздерге арнайы логин, парольдеріңіз беріледі. Сол бойынша сіз сабақтардың барлығын сол онлайн сайтта қарай аласыздар. Бесінші сұрағымыз: сабақтар сақталады ма? Сабақтар, әрине, сақталады. Кейбір кісілер бізге айтады: «Мен вахтадамын, мен жұмыстамын», – деп айтады. Сондықтан сіздерге арнайы сабақтар сақталады. Кез келген уақытта сабақты қайтадан көрсеңіздер болады. Курстан кейін табыс тауып кете аламын ба? Әрине, тауып кете аласыздар. Инстаграмдағы жаңағы біз берген тапсырмаларды толыққанды бірге бір орындайтын болсаңыздар, міндетті түрде нәтиже болады. Және де мен айтамын, сол курсқа 100% гарантия беремін. Ол құралдардың жұмыс жасайтынына 100% гарантия беремін. Тек қана сіз сол айтқан нәрселерді бірге бір жасауыңыз қажет. Қазіргі таңда «Қазақ зергер» парақшасын жүргізе отырып, ешқайда бармай, қиналмай, үйде отырып ақ ақша тауып жатырмын. Инстаграм сабақтарынан кейінгі табысым екі еселенді, яғни бір айда 1 800 000 теңге таптым. Мен Салам Инстаграм курсының бірінші ағымда оқып шықтым. Жалпы Инстаграмды қалай жүргізу керек, парақшаны қалай әрлеу керек, стористарды қалай жүргізу керек екенін көп мәліметтер алып шықтым. Жетінші сұрағымыз: Инстаграмды нөлден үйреніп кете аламын ба? Өте қызық сұрақ. Бізде алдыңғы ағымда, үшінші ағымда 53 жастағы Сабира апайымыз осы Инстаграмды үйренген болатын. Ол кісідегі басты ерекшелік – ол кісіде ниет болды. Сізге де айтатыным, егер де ниет болатын болса, жаңағы құралдарды меңгеріп кету өте жеңіл. Сегізінші сұрағымыз: таргет жарнамасын үйретесіздер ме дейді. Иә, осы төртінші ағымнан бастап біз таргет жарнамасын қостық. Таргет жарнамасын арнайы Инстаграм жаңағы біздің парақшаларымызды жүргізетін, біздің парақшаларымызға таргет жарнамасын жасайтын арнайы таргетолог маман сіздерге толыққанды Facebook арқылы қалай сапалы таргет жасау керек, соны сіздерге толыққанды көрсететін болады. Келесі сұрағымыз: курс неге ақылы, неге тегін өткізбейсіздер дейді. Тегін ақпараттарым Инстаграмда бар. Осыған дейін тегін ақпараттар беріп келдім. Былай айтқан кезде, YouTube каналымда да тегін видеолар бар Инстаграм туралы. Және де осы жақында Инстаграм арқылы ақша табу арқылы тегін марафон өткізген болатын. Ал бұл Салам Инстаграм курсы 7 күндік онлайн форматта, былай айтқан кезде, практикалық курс. Неге ақылы? Себебі оған тек қана қызығатын, Инстаграм арқылы ақша тапқысы келетін адамдар келеді. Екіншіден, былай айтқан кезде, білімді қадірлейтін адамдар келеді. Сондықтан біз оның бағасын ақылы қылдырып қойдық. Ақылы, бар жоғы 5000 теңге. 7 күнге 5000 теңге төлеу арқылы айына 300 мың теңгелік табыс табатын білім алып шығасыздар. Келесі сұрағымыз: мен мектеп оқушысымын, студентпін, үлгере аламын ба дейді. Әрине, үлгере аласыздар. Сіз ол Инстаграмда 24 сағат бойы отырмайсыздар ғой. Сіз сол Инстаграмда күніне как минимум, бір максимум деп айтатын болсақ, бір 2-3 сағат отырасыздар. 2-3 сағат жаңағы дұрыстап жұмыс жасайсыздар, біреулердің Инстаграм парақшаларын жүргізіп, рекламаларын жасап бересіздер. Күніне 2-3 сағат уақытыңызды алады. Сондықтан сіздердің жаңағы мектептеріңізге, колледждеріңізге әсер етпейді. Келесі сұрағымыз: өзіңіздің тәжірибеңіз қандай, немен айналысасыз дейді. 2,5 жылдай Инстаграм саласында тәжірибем бар, практикалық тәжірибем бар. Және де қазіргі таңда бизнес бастау мектебінде маркетинг бөлімінің басшысымын, SMM бөлімінің басшысы болып табыламын сол жақта. Толыққанды бизнес бастаудың маркетингін басқарамын. Осыған дейін офлайн форматта 10 мыңнан астам және онлайн 3 мыңнан астам студентті SMM саласы бойынша Инстаграмды үйретіп шығардым. Келесі сұрағымыз: курстан кейін клиент таба аламыз ба және жұмыс жасап кете аламыз ба? Иә, жұмыс жасап кете аласыздар. Оған біз арнайы осы Салам Инстаграм курсында қалай Инстаграм арқылы клиент табу керек, соның нақты өзіміздің өткен жолдарымызды көрсететін боламыз. Қазақстанда статистика бойынша 500 мыңға жуық бизнес түрлері бар екен. Соның 300 мыңға жуығы кәдімгі заңды түрде тіркелген, тіркелмегендері қаншама, иә. Солардың 250 мыңда Инстаграмда бизнес парақшалары бар. Ойлап қараңыз, 100 емес, 200 емес, 250 мың. Қараңыздар, сіздің былай айтқан кезде ол сізден сізге тапсырыс беретін адамдар ғой, жаңа Инстаграмдары бар, бизнесі бар кәсіпкерлер. Енді біз не істейміз? Біз Инстаграмның жаңағы толыққанды құралдарын үйреніп алдық, иә, реклама жасау, таргет жасау, Инстаграмды әрлеу, фото, видео жасау, барлығын үйреніп алдық. Енді сол кісілерді біз табуымыз керек, ол кісілерге арнайы ұсыныс жасауымыз керек. Соның жолдарын арнайы осы Салам Инстаграм курсында арнайы бір сабақ бар. Сол курста сіздерге толыққанды соны қандай ұсыныс айту керек, қалай ол клиенттерді ұстап алу керек, былай айтқанда, бас тарта алмайтын қандай ұсыныс жасау керек, соны сіздерге айтатын боламыз. Достар, сіздердің барлық сұрақтарыңызға жауап бере алдым деп ойлаймын. Енді сіздерге тамаша жаңалығым бар. Осы жылдың ең соңғы ағымы 17 желтоқсан күні Салам Инстаграм онлайн курсы басталады. Былай айтқан кезде, Инстаграмды толыққанды нөлден бастап үйренгілеріңіз келсе, дәл осы курс сізге арналады. Және де осы желтоқсан айында нағыз Инстаграмда күрт сатылым өсетін уақыт. Сондықтан тез-тез осы желтоқсан айында болатын осы жылдың соңғы ағымына тіркеліп үлгеріңіздер. 17 желтоқсан күні басталады. Сонымен қатар курсқа құр тіркелмейсіздер, сіздерге осы жаңа жылға қарай арнайы сыйлықтарымыз бар. Курсқа тіркелгендердің арасында iPhone 11 ұялы телефоны, AirPods, ақшалай ұтыс ойындарын ойнататын боламыз. Достар, ендеше мүмкіндіктеріңізді жіберіп алмаңыздар. Бағасын білесіздер, бағасын айттым, бар жоғы 5000 теңге. 5000 теңге төлеп, айына 300 мың теңгелік табыс табуға болады. Сізде дәл қазір екі жол бар. Біреуі жарайды деп осы видеоны қоя салып, тағы да басқа бір видеоларды көре беру, еш нәрсе іс әрекет жасамау. Екіншісі: жақсы, Ернар, мен сенімен бірге дамимын, давай, қайда дегендей сияқты курсқа тіркелу. Сізде осы екі вариант. Салам Инстаграм онлайн курсына тіркелу арқылы осы жаңа жылда ата анаңызға, тағы да достарыңызға сыйлық алыңыз және жақсы өмірге қадам басыңыз. Курсқа тіркелу үшін экрандағы WhatsApp номерге жазсаңыздар болады. Сіздерді бұйырса осы Салам Инстаграм онлайн курсында күтемін.